Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің 20-ші дәрісіміз электрондық портфолио. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталатын боламыз. Портфолио ұғымы, портфолионың мақсаты, портфолионың түрлері және электрондық портфолионың құрылымы. Жалпы, қазіргі таңда білім мен технологияның үздіксіз өзгеруімен сипатталатын экономикалық қатынастардың дамуына байланысты білім беру жүйесінде жаңалық талаптар қойылды. Білімге негізделген қоғам құзырлықтарды дамытып пайдалануға негізделеді. Бүгінгі ғаламдық білім беру кеңістігіне сай білім беру, танымды, ойлауды дамыту, өз бетімен тұжырым жасауға, студенттің өз іс-әрекетінің субъектісі болуына жағдай жасау қажет. Олай дейтін себебіміз тек жоғарғы білімді маман ғана адамның экономиканың, ғаламның және мәдени өркендеуінің көшбасшысы бола алады. Осыған байланысты қазіргі жоғарғы білім беру жүйесінің алдындағы тұрған негізгі мақсат әлемдік білім беру кеңістігімен интеграцияланған қоғамның және жеке тұлғаның қажеттіліктерін қанағаттандыратын бәсекеге қабілетті көп деңгейлі білім беру жүйесінің ұлттық моделін қалыптастыру болып табылады. Яғни осы тұрғыда алғанда білім бүгінгі таңдағы әртүрлі оқу орындарының рөлі білімге негізделіп құрылған экономиканы қалыптастыру болып табылады. Дегенмен біздегі негізгі мәселелердің бірігі, қазіргі таңда өзекті мәселенің бірі кредиттік технологиямен оқыту жағдайында студенттерге берілетін білімнің ауқымды көлемін өз бетімен ізден алуға үйрету болып табылады. Аталған мәселе жөнінде біздің елімізде бірқатар ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл алдыңғы кезекте оқытушының студенттің оқу іс-әрекетін ұйымдастыру шараларына негізделетін нұсқауына көмегіме байланысты, яғни дәлірек айтқанда оқытушы студенттің дербес құзырлықтарын көрсетіп, демонстрациялап, дамыта және бағалай білуін ұйымдастыра білу қажет. Яғни студенттің мұндай дербес құзырлықтарын көрсетудің бір жолы бұл электрондық портфолио болып табылады. Электрондық портфолио қазіргі уақытта әлемдік білім беру жүйесінде алатын орны бар оның. Студенттердің өз бетінде оқу іс-әрекетін ұйымдастыру әдісі ретінде пайдаланып келеді. Америка Құрама Штаттарының оқу процесінде электронды портфолио әдісін пайдаланудың теориялық мәселелері 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарында пайда болды. Дәл осы кезде ақш-тың университеттерінде осы бағытта практикалық жұмыстарды басталған. Қазіргі уақытта блогде портфолио әдісін пайдаланудың жинақталған тәжірибелері бар деуге болады. Ал біздің елімізде, Қазақстанда студенттердің электронды портфолиосы жақсы осындай қарқынмен даму үстінде. Жалпы енді портфолио деген ұғымға тоқталайтын болсақ, портфолио дегеніміз не? Портфолио түсінігі қайықтан пайда болды. Қазіргі кезде әлемнің барлық елдерінде оқытудың сапасын бағалауға айрықша көңіл бөлініп отыр. Яғни жоғарыда айтып өткеніміздей, бағалау технологиясы білім беру жүйесіндегі басым бағыт білім берудің тұжырымдамасы мен стратегиясына негізделеді. Осы орайда қазіргі кезде студенттердің білім мен білігі, қабілеті, тәжірибесі және жеке бас жетістіктері туралы ақпарат көзі тек мектеппен, колледжбен, университетпен шектелмейді. Бала қатысатын түрлі білім мекемелері бар. Осының бәрі оқушының жеке жетістіктерін жинақтап, көрсететін тиімді технологияны жасауға негізгі. Яғни құзыреттілік, бұл жерде айта кететін мәселе, ол құзыреттілік студенттер дайындығы сапасының сан қырлы және құрылымдық сипатын анықтайтын толық мөлшерде стандартталмайтын баға. Оны оқушының пән бойынша игерген білім, білік жинағы деп қабылдауға келмейді. Ол өзгермелі жағдайда меңгерген білім, білік дағдыны тәжірибеде қолдана алу қабілеті болып табылатын оқу нәтижесінде алынатын жаңа бір баға. Яғни осылай келген кезде, яғни жаңа жоғарыда айтып өткеніміздей, портфолио деген ұғым пайда болды бізде. Америка Құрама Штаттарында портфолионы нәтижелерді бағалаумен қатар қоятта, негізінен құзыреттілік қатынасқа негізделген оқытуда жиірек қолданылады. Портфолио, яғни аутентикалық бағалаудың нақты бір түрі болып табылады. Аутентикалық бағалау дегеніміз ол тәжірибелік бағдарлық білім беруде қолданылатын және күнделікті кәсіби шындық өмірге бір табан жақын жағдайда білік дағдыларын қалыптасуын бағалауды қарастыратын бағалаудың бір түрі болып табылады. Жалпы портфолио деген ұғым қайдан шықты? Портфолиоға педагогика ғылымында түрліше анықтама береді. Шетелдердің сөздігінде портфолио ұғымы былайша түсіндіріледі, яғни
жазба жұмыстарын, яғни құжаттарды сақтауға және тасымалдауға арналған құрал десе, яғни бұл жерде біресе аудармасы портфолио, іс, папка дегенді білдіреді. Екінші жағынан министр лауазымы деген мағынаны да білдіреді. Үшіншіден бір тақырыпқа біріктірілген жұмыстар сериясы, құжаттар, қағаздар және тағы да басқалардың жиынтығы. Яғни ол жерде құнды қағаздар жатуы мүмкін, портфельдер, суреттер папкасы, тағы сол сияқтылар болып келеді. Яғни жалпы алған кезде портфолио деген ол жаңағы ағылшынан портфолио, ол портфель деген ұғымды білдіреді де, мұнда маңызды құжаттарды бір арнаға, бір папкаға жинау деген мағынаны білдіреді былайша айтқанда. Немесе ол визитный карточка ретінде қолданылады ба шетелде, сондай мағынада түсіндіріледі. Енді жалпы портфолионың осы онымен көптеген ғалымдар айналысқан, соған байланысты сол редакция алқасы портфолионың қызметін былайша түсіндіреді. Портфолио бұл студенттің немесе оқушының белгілі бір уақыт аралығындағы оқудағы жеке жетістіктерінің жинағы мен бағасын тіркеу тәсілі десе, енді біреуі портфолио студенттің түрлі салалар бойынша қажыр қайраты мен жетістіктерін көрсететін оқу нәтижелерінің жинағы дейді. Немесе портфолио студенттің білім білік дағдыларына мониторинг жасауға арналған жүйелі арнайы жинақталған дәлелдемелер жинағы. Немесе портфолио студенттің жеке жетістіктері мен тәжірибесін рәсімдеп көрсететін сан алуан ақпараттарды жинақтаған жұмыс папкасы. Және портфолио студенттің жеке өсуін қадағалау болып табылатын өзіндік көрме жұмыстар деп айтады. Яғни барлық осы анықтамаларды бүйтіп қарастырсақ, яғни бүткіл өзінің жасаған еңбегінің жиынтығы деп былай айтуға болады. Жалпы портфолио технологиясы дәстүрлі бақылау-бағалау құралын түрліше толықтырып тұратындығы байқалады. Оның дәстүрлі жүйеден айырмашылығы студенттің оқу, шығармашылық, әлеуметтік, коммуникативтік қызмет түрлеріндегі нәтижелерін ескеруге мүмкіндік береді, баланың жеке құзыреттілігін туындайды. Яғни портфолио ол жалпы бағалаудың тиімді формасы ғана емес, сонымен қатар бір қатар мынадай педагогикалық міндеттерді шешеді. Яғни студенттердің оқуға деген жоғары қызығушылығын үнемі қолдауға, олардың жеке және белсенді жұмыс жасауын ынталандыруға, оқу және өздігінен ізденіп оқу мүмкіндіктерін кеңейтуге, студенттің рефлексия жасау және бағалау дағдыларын дамытуға, мақсат қою, өзінің оқу әрекетін жоспарлау мен ұйымдастыруға, үйрену білігін қалыптастыруға негіз бола алады. Жалпы Ресейде осы портфолионы жасау кезінде міндетті үш элементті ескеріледі. Бұл біріншіден, мәселен, портфолиоға таңдап салынған жұмыстың мақсатын айқындап түсініктеме хат жазу керек деген. Екіншіден, портфолионың мазмұны көрсетілуі тиіс. Үшіншіден, студенттің өз талдауымен болашаққа деген көзқарас туралы мәлімет. Яғни портфолионы қолданысқа енгізу баланың дамуына байланысты қажеттілік ауқымын толық ашатын білім беру саясатын, оқу әдістерінің өзара әрекеттестігін өзгертуге мүмкіндік береді. Жалпы айтқанда, портфолио ол оқу жоспарының бір немесе бірнеше бағасы бойынша студенттердің күш-жігерін, дамуы мен жетістігін мақсатты түрде жинақтап көрсететін жұмыстар жинағы болып табылады. Ал портфолионың қызметі жөнінде осындай түрлі тұжырымдарды талдай келе мынандай қорытынды жасауға болады. Студенттердің білім білік дағдыларының ауқымын көрсете отырып, бағалау процесін жеделдету, оқу мақсаттарын қолдау, белгілі бір уақыт аралығында студенттердің өзгерісі мен өсуін тіркеу, студенттердің оқытушы мен ата-аналардың қатынасын нығайту, оқу процесінің сабақтастығының қамтамасыз ету, өздігінен оқуды қолдау, оқу мүмкіндіктерін кеңейту, оқыту процесін зерттеу мүмкіндіктерін кеңейту, анықталған нәтижелерге орай дамуды айқындау, алынған нәтижелерге нұсқау жасау және бағалауға арналған ортақ тәсілді құрастыру, студенттер оқу құралын еркін бағалай алатын тәсілмен қамтамасыз ету, студенттер дамуын біркелкі қолдау мүмкіндіктері. Яғни осы айтылғандарды қорытындылай келе, портфолио дегеніміз
Белгілі бір уақыт аралығында студенттің оқудағы, шығармашылық, әлеуметтік, коммуникативтік қызмет саласындағы құзыреттіліктерін айқындай отырып, жеке жетістіктерінің негізінде өз бейін туындауға, жинауға мүмкіндік беретін жинақ. Жалпы портфолио баланың жұмысына баса мән берумен қатар, оны талдау мүмкіндігінің болуымен құнды. Сондай-ақ портфолионы студенттердің қызығушылығын арттыру мақсатында рефлексия мен өзін-өзі бағалау арқылы оқытуды жүзеге асыру, студенттердің ойлауы мен жазба жұмыстарын бағалау кезінде қолдануға болады. Бүгінгі күні студент білімін бақылаудың тәсілі ретінде тестілеу әдісі жалпы кеңінен қолданылады. Алайда тестілеу әдісі студенттер жетістігін бағалау технологиясының бірі ғана. Ал қазіргі уақытта оқыту нәтижесін бағалаудың басқа да әдістері бар. Портфолионың қолданыстағы бағалау жүйесінен басты айырмашылық неде? Бағалаудың 5 балдық дәстүрлі жүйесімен тестілеу негізінен білімдегі кемшіліктерді анықтаса, портфолио студенттің үйірме, олимпиада, жарыс, шығармашылық жұмыстар, конкурстар, сабақтардағы жетістіктерін көрсетеді. Портфолионың негізгі мақсаты студенттің білім алу процесі бойынша есебін, оның оқудағы жетістігін бақылау, маңызды білім нәтижесін көру, студент жетістігін сапалық және сандық жағынан бағалау. Көптеген ресей басылымдарында портфолио педагог практикерге маңызды міндеттерді шешуге көмектесетінін айтып айтылған. Мысалы, студенттердің сабаққа деген жоғарғы деңгейін қолдау, белсенділігі мен дербестігін көтермелеу, оқуға деген іскерлігін қалыптастыру, алынған білім мен дағдысын практикада қолдана білу. Жалпы, мазмұны бойынша портфолио 3 бөлімге бөлінеді. Құжаттар портфолиосы, жұмыс және жоба портфолиосы және пікірлер портфолиосы болып табылады. Құжаттар портфолиосы бұл сертификатталған жеке білім жетістіктерінің портфелі. Оған диплом, грамота, оқушының колледждегі және басқа да одан тыс белсенді жаңағыдай мән табысын растайтын басқа да ресми құжаттар. Жеке және жоба портфолиосы. Бұған студенттердің әр түрлі шығармашылық және жобалық жұмыстарының жинағы, сондай-ақ оның оқу және шығармашылық белсенділігінің негізгі түрі және бағыттарының сипаттамасы, яғни ғылыми конференциялар, конкурстарға қатысуы, факультативте өтуі, жаңағыдай спорт пен өнердегі жетістіктері тағы да басқалары салынады. Портфолионың осы түрін студент жұмысының суретінің бейне жазбасының қосымшасы берілетін шығармашылық топша ретінде рәсімдеуге болады. Ал пікірлер портфолиосы ол мұғалімдер, топ студенттері сондай-ақ өзінің жұмысы мен оның нәтижесі туралы студентті жазбаша талдауды енгізеді. Ол қорытынды пікірлер, яғни пікірлеме, резюме, ұсыныс-хат пакеті ретінде болуы мүмкін. Бұл ұсынған модельдер негізінде практикада кешенді модельдер немесе аталған модельдің біреуін жүзеге асыратын қарапайым түрі құрылуы мүмкін. Жалпы портфолионың жаңағыдай өзінің бірнеше түрі бар деп айтылады. Практикада кәсіптік портфолио, яғни дәрігер, агрономдарға байланысты, лауазымдық портфолио, яғни лауазым иесіне байланысты, атақ дәрежесіне байланысты, шығармашылық портфолио деп айтады, ақын жазушыларға арналған. Тақырыптық портфолио деп айтады, ол магистрант, ізденуші мұғалім, оқушы ізденіс ғылыми еңбектеріне. Қызметтік портфолио, студент және оқытушы портфолиосы және электрондық портфолио деп атайды. Біз енді көбінесе осы жерде оқытушы мен оқушы портфолиосы және электрондық портфолиоға тоқталатын боламыз. Студент портфолиосы дегеніміз жалпы бұл тапсырыс берілген кәсіби санатына сәйкестігіне экспертиза жасау кезіндегі кәсібилік пен студент жұмысының нәтижелерін бағалаудың альтернативті формасы. Ал оқытушы портфолиосы дегеніміз оқытушы кәсібилігінің деңгейі мен өзінің мамандығы бойынша алдына қойған мақсаттарға жетуі жөнінде материалдардың жинақтауын белгілеп көрсетудің әдісі. Ал электрондық портфолио дегеніміз бұл оқытушы мен студенттің жеке тұлғалығы мен жетістіктерін көрсететін оқытушы студент туралы сайт, веб базаларында базалан құрылған қор, былай айтқанда мәліметтер қоры деп айтсақ болады.
яғни электронды деген атынан белгілі, яғни бұл бір белгілі бір жаңағыдай ортада құрылады. Сайт түрінде немесе басқа бір түрде құрылатын болады. Енді осыдан біз электронды портфолиоға тоқталамыз. Бұл жаңа айтып өткеніміздей, оқытушы немесе студенттің жеке тұлғалығы мен жетістіктерін көрсететін оқытушы студент сайты, веб-базаланған қоры. Немесе оқытушы мен студенттің өзіндік орындап жатқан жұмыстары жөнінде барлық мәліметтің магниттік дискіде файл түрінде берілуі. Жалпы бұл электрондық портфолиоларды бірнеше орталар арқылы жасауға болады. Соның ішінде біз бұрын өтіп кеткен тақырыптарымыз Autoplay Media Studio ортасында, HTML, Delphi орталарында, C-Sharp орталарында, қарапайым PowerPoint ортасында да құруға болады. Және басқа да көптеген бағдарламалардың көмегімен орындауға болады. Жалпы электронды портфолионың құрылымына студенттің портфолионы жинақтауда өзінің заңдылықтарына сәйкестігі, портфолионың түсінігі мен оның пайдалану ауқымы қарастырылады. Студенттердің ақпараттық және коммуникативтік технологияларды игеру жөніндегі дайындығының деңгейі қаралады. Электрондық портфолионың эволюциялық даму деңгейінің қолданылуы қарастырылатын болады. Жалпы бұл электронды студенттің портфолиосында жаңағы айтып өткенімізде бұл электронды портфолиода да жалпы не болады, құрылымы қандай болады? Жалпы студент туралы мәлімет болу керек. Оқу аясындағы жетістіктері, қоғамдағы жетістіктері, яғни спорт, өнер және басқадағы IT технологияның меңгеру деңгейі, жеке құжаттар мен ғылыми жұмыстары, грамоталары және байланыс телефондары міндетті түрде болу керек. Жалпы электронды портфолионы жинауда қажетті құжаттар, олар қажетті құжат ретінде құжаттар портфолиосы бұл жеке білімдік деңгейдің сертификаттаған портфелі деп айтсақ та болады. Ол жаңағыдай сертификаттар, мақтау қағаздарды, дипломдар, тағы басқаларды жинақтайды. Сонымен қатар бұл электрондық портфолионы негізгі құрудың мақсаты өзіндік кәсіби құзыреттігін бағалау үшін педагогикалық қызметтің аса маңызды практикалық тұстарының нәтижелерімен таныстыру болып есептеледі. Студент портфолиосы бұл жаңағыдай айтып өткенімізде бірнеше түрлерден тұрады дейді. Жетістіктер портфолиосы деп аталады, презентациялық портфолио, тақырыптық портфолио, кешендік портфолио деп бөлінеді. Бұл жетістіктер портфолиосы бұл портфолиоға қызметтің жетістіктерін дәлелдейтін құжаттарға акцент қарастырылған жөн. Одан кейін презентациялық портфолио жаңа жұмыс орнына орналастыруда ұсынылатын портфолионың түрі болып есептеледі. Яғни презентация, яғни ұсыну деген мағынада, тақырыптық портфолио ол портфолионың түрлі қызмет саласында тақырыптық айрықша шығармашылық табыстарға акцент жасалады. Кешенді портфолио ол жалпы жоғарыда аталған портфолиолардың өзінің құрамында біріктірілген оқытушының жұмысына нұсқау жасалады. Осылардың ішінде біздер енді көбінесе тоқталатынымыз жаңағы электрондық портфолио. Электрондық портфолионы айтып өткеніміздей жаңағыдай әртүрлі орталарда жасауға болады. Оған әртүрлі құжаттарды салып отырасыз. Басқа да сайт құратын өзіңіз білетін макромедиа флеш, макромедиа Dreamweaver, AutoCAD болсын, басқа да көптеген программаларды қолдана отырып жасауға болады. Жалпы қорытындылай келгенде бұл портфолио бұл жұмыс беруші тарапынан бітіруші маманды бағалаудың бір құралы болып табылады. Жалпы жағдайда портфолио материалдары жоғары оқу орындағы оқу мерзімі аралығын толығын қамтиды және студенттің академиялық және әлеуметтік жетістіктерін бағалау құралы болып есептеледі. Портфолио жоғары оқу орны оқу барысындағы студенттің жеке тұлғалық қасиеттерінің дамуын, оның дербес прогресі мен жетістіктерін қадағалауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, егер жаңа портфолио жұмыстары мәтіннен тұратын болса, онда сканерлеу арқылы компьютерге енгізу оңай жүргізіледі. Егер кескіндер мен суреттер болса, сканерлеуге болады, немесе сандық камераға түсіріп алуға да болады. Жұмыстар портфолиосында. Яғни, қорыта келген кезде портфолионың жалпы құрылымы ол
жеке бөлімдерге бөлінетін материалдардың жиынтығынан тұратын болады. Студенттердің жеткен жетістіктері ол студенттің көзқарасы бойынша оның алған нәтижелерімен қол жеткізген табыстарын көрсетуі тиіс жалпы. Жалпы алғанда бұл портфолионың ішінде оқытушының немесе студенттің бүткіл жасаған шығарма, өнер, білім барлығы жағында жасаған жұмыстарын бір ортаға біріктіріп жинау деген мағынаны айтса болады. Бекіту сұрақтары: портфолио ұғымының мәні неде, портфолионың түрлері, портфолио құрылымы, оқытушы портфолиосын құрудың негізгі принциптері, студент портфолиосы неден тұрады, портфолио құру орталарын атап өтіңіз. Және қолданылған әдебиеттер.